Павлодар облыстық өнер мұражайында нөмірі 21-ші балабақшаның ұйымдастыруы мен әдемі қала атты фотосуреттер көрмесі ашылды. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Фото көрмеге 40-тан астам жұмыс қойылған. Балалар барлық суреттерде Павлодардың көрнекті жерлерін бейнелеген. Бұл көрменің мақсаты өскелең ұрпақты көркем өнерге баулу. 31-ші қаңтар күні Павлодар облысы көркем сурет музейінде номері 21-ші Павлодар облысы қалалық балабақшасымен ұйымдастырылған әлемнің ең жақсы қаласы атты фото көрме ашылу өтті. Бұл фото көрмеде балалардың патриоттық тәрбиеге баулу, яғни ол өз отанын сүйуге, және де отанына болашақта адал еңбек етуге өз мүддесін қосуға тәрбиелейді. Кез келген фотосуреттің қай жерде түсірілгенін бірден аңғара аласыз. Онда облыс орталығындағы көрнекті жерлер қағаз бетіне түсірілген. Бүлдіршіндердің өнерге деген қызығушылығы мұражай басшылығының да көңілінен шыққан. Бұл көрмеде 36 жұмыс көрсетілген. Және жайып кеткенде Павлодардың әсемде көркем жерлерінің көрінісі. Әдемі қала көрмесі екі аптаға созылады. Құдайберген Бердімұрат, Артур Поляков, Дәулет Қошырбаев, Ертіс ақпарат.